Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін өте нәзік әрі дәмді болып шығатын, сондай-ақ оңай дайындалатын сметанник пирогын дайындап үйренетін боламыз. Бұл пирог сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Осы менің рецептіммен дайындауға кеңес беремін. Ол үшін қамырына қажетті заттар: сары май, ұн, қопсытқыш, жұмыртқа және де қант. Ал салмасына қажетті заттар: қаймақ, жұмыртқа, қант, ванилин және де крахмал. Ең алдымен қамырын дайындаймыз. Ол үшін ұн мен қамыр қопсытқышты осылай електен өткізе отырып араластырып аламыз. Содан кейін оған сары майды қосып, оны осылай ұнға араластырып және де үккіштен өткіземіз. Сары май салқын болуы қажет. Содан кейін сары май, ұн және де қопсытқыш үшеуін осылай қолмен араластырып аламыз. Ол осындай түйіршікті болуы қажет. Содан кейін оған жұмыртқа мен қантты қосып, барлығын араластыра отырып қамыр илеуіміз қажет. Мінекей қамырымыз дайын болды. Осы видеода көріп тұрғандарыңыздай болып шығуы қажет. Содан соң оны формаға орналастырамыз. Ол үшін противенге пергаментті қағазды осылай қойып, содан соң үстіне 22-24 сантиметрлік форманы немесе менікіндей кальцонны қолдансаңыз болады. Осылай етіп қамырды барлық жеріне жайып орналастырамыз. Және де жан-жағының барлығын осылай көтеріңкі етіп қолмен жайып шығамыз. Пирогтың қамыры дайын болды. Енді салмасын, яғни начинкасын дайындауға кірісеміз. Ол үшін табаға қаймақ, жұмыртқа, қант, крахмал және ванилин барлығын қосып, яғни осы салмасына арналған заттардың барлығын бірден қосамыз да, венчикпен немесе вилкамен жақсылап тұрып барлығы біркелкі болғанға дейін араластырамыз. Мінекей начинкасы дайын, осындай сұйықтықта болуы қажет. Енді дайын тұрған қамырға начинкасын құямыз. Осылай біркелкі етіп барлығын құйып шығамыз және де 180 градус қызып тұрған пеште 25-35 минут бойы пісіреміз. Яғни жан-жағы қызарғанға дейін пісіріп алуымыз қажет. Содан кейін оны алып, формадан босатамыз да солай суытуға қоямыз. Және де жеместен бұрын тоңазытқышқа салып 2-3 сағат қойғаннан кейін барып жесеңіздер өте дәмді болады, немесе бірден жесеңіздер де болады. Сіздерге видео ұнады және түсінікті деген ойдамын. Міндетті түрде барлығыңызға дайындауға кеңес беремін. Сәттілік!